Мақтарал ауданында Әйтеке бидің 380 жылдық мерейтойына орай турнир өтті. Еліміздің әр аймағынан келген қонақтар салауатты өмір салтын насихаттаған сайыста бақ сынап, артынша бидің рухына Құран бағыштап ас берді. Жас ұрпақ үшін берер өнегесі мен тағылымы мол шара ел бірлігін ойлаған кемеңгер тұлға Әйтеке бидің 380 жылдығына арналды. Жыл басынан бері еліміздің әр аймағында ресми түрде тойланып келе жатқан атаулы датаны бидің ұрпақтары мен Мақтарал аудан әкімдігі спорттық сайыспен сабақтастырды. Кіші футбол ойынына көрші аудандар Шардара, Жетісай, Келестен командалар келді. Жүлде қоры 400 мың теңгені құраған Аладоп сайысында бірінші орында Атакент бір командасы еленді. Жетісай екінші орынды топшыласа, Атакент үш тобы үшінші орында місе тұтты. Шараға келген қонақтар арасында гыртасын көтеруден де сайыс болып, білекті азаматтар күш сынасты. Мырзакентте өткен мерейтойға көрші Қызылорда облысынан Әйтеке бидің ұрпақтары келді. Қазалы ауданынан келдім. Осы бабамыздың асына 380 жылдық. Ұйымдастырушы Мақтарал ауданының халқына бәріне рахмет. Осындай үлкен іс-шаралар ұйымдастырып отқанына. Биылғы осы бабамыздың асы Өзбекстан Республикасында кеше қазан айында Ақтөбе облысы Қараптақ елді мекенінде болып үлкен көлемде республика көлемінде аталып өтіп жатыр. Осындай іс-шаралар, спорттық шаралар, ат жарыстар болып жатыр. Спортта серік еткен азаматтардың бәсекесінен соң мейрамханада ас беріліп, Құран бағышталды. Ел бірлігі мен тыныштығы үшін тура сөзден жаңылмаған әділдігімен аты танылған биге арнап мұндай шара өткізудегі мақсат тарихи тұлғаның мұрасын дәріптеу, ұлттық құндылықтарды насихаттау және ұрпақтар сабақтастығын жалғастыру. Бұл астың мәні біріншіден ата-бабаға деген, өмірден озған адамдарға деген Құран бағыштау болса, екінші жағы астың мынау келешек жастарымыздың тәрбиелі патриот болып өсуіне, отансүйгіштікке, адалдыққа тәрбиелейтін үлкен астың мәні бар. Бұл жерде тек қана Әйтеке бидің ұрпақтары емес, осы Мырзашар өңірін қоныстанған, осы елдің осындай дәрежеге жетуіне өздерінше үлес қосқан, әрқайсысы өз саласының білімді, білгір елдің осы өңірдің экономикалық жағдайына өсуіне үлес қосқан азаматтар бас қосты. Әйтеке би бабамыздың 380 жылдық мерейтойы бәрімізге құтты болсын. Мына жастарды келешек ұрпақты әділдікке, мейірімділікке, имандылыққа тәрбиелеу жолында өткізіліп жатқан іс-шарамыз үлгі болады деп есептеймін. Ас барысында басқа облыс аудандардан келген қонақтарға және құрметті азаматтарға Әйтеке бидің 380 жылдығына арнап жасалған төсбелгі табысталды. Арайлым Әпсағат, Бекзат Миятбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.